Мұқағали Мақатаев. Адамды адам түсінбеу бір ақырет. Адамды адам түсінбеу бір ақырет. Ойлы жас, түсініпсің, рахмет, рахмет. Жассың ғой, жалыны мол, жалыны мол, және де қуаты көп. Ойлы жас, өлең менің бар тынысым, жақсы сөзім, жаны игі халқым үшін. Атақ қуып, бақ қуып, даңқ қуып, біреулерден жүргенім жоқ арту үшін. Оңашада ойларым тыным еткен, біздейлердің мыңы кеп, мыңы кеткен. Ақындар бар амалсыз бұғып өткен, ақындар бар ішінен тынып өткен. Біздейлердің мыңы кеп, мыңы кеткен. Біз олардың балама біріне де, ұлға да саныма ірге де. Қалап тартқан қазақтың бәрі де ақын, Абай бірақ қайтадан тіріле ме? Ойлы жас, өлең менің сырласымдай, сырлассам да құмарым жүр басылмай. Айтып өткен ақында арман бар ма? Жүрегімнің түбіне кір.